Аш қарын жұбанама майлаш жемей, тоқтыра алмас дәмдіден дәмді іздемей. Бір тойған шалабайлық деген қазақ, ет көрінсе қайтеді күйсей бермей. Еңбек жоқ, харекет жоқ қазақ кедей, тамақ аңдып қайтеді тендіремей. Ет пен қымыз сықылды, аш жоқ дейді, ол немене жоқтықтың әсеремей. Ет, қымыз, тамақ болса әркім арзан, тәтті, дәмді іздерең онан дәрмән. Өз пұлыңмен халің жоқ күнде тояр, құлдық ұрып асайсың асы бардан. Өз үйіңнен тоярға қолың қысқа, ас берер ауыл іздеп жүрсің босқа. Бір жілікпен бір аяқ қымыз берген дереу сені жұмсайды бір жұмысқа. Жалға жүр, жат жерге кет, мал тауып кел, малың болса сыйламай тұра алмас ел. Қаруыңның барында қайрат қылмай, қаңғып өткен өмірдің бәрі де жел. Тәуекелсіз, талапсыз мал табылмас, еңбек қылмас еріншек адам болмас. Есек көтін жусаңда мал тауып кел, қолға жұқпас, еш адам кеміт алмас. Қулық, сұмдық ұрлықпен мал жиылмас, сұм нәпсің үйір болса тез тыйылмас. Зиян шекпей қалмайсың ондай істен, мал кетер, мазаң кетер, ар бұйырмас. Асаған, ұрттағанға ез жұбанар, сенімді дәулет емес, сен қуанар. Еңбек қылмай тапқан мал дәулет болмас, қардың суы сықылды, тез суалар. Мінер атын, киімін ықшам қып, сымбаттанып сымпиып тамақ аңдып, бұраңдап жылы жүзін асқа сатқан аң тұрғанға қосылмай кетсін қаңғып. Күлдіргіштеу, күлкішіл қалжың құста, кезеген иттімақ көп біздің тұста. Өз үйінен жиреніп қашып жүрген аң тұрғанға қосылма қапылыста.